Тарих бізге көп нәрсені жасырып келеді. Бірақ ресми құжаттарға тіркелген мына бір оқиғаны қазір ғалымдар әлі күнге дейін түсіндіре алмай дал болуда. 12 ғасыр. Англия. Жергілікті тұрғындар қасқырға арналған шұңқырдан 2 баланы тауып алады. Олардың сөйлеген тілдері мүлдем басқаша. Ең қорқыныштысы, олардың терісі жасыл түсті болатын. Шаруалар бұл балаларды сэр Ричард де Кальнның үйіне апарды. Бұл өтірік аңыз емес, жүздеген куәгер растаған нағыз биологиялық аномалия. Олар біздің әлемге қайдан келді? Неге терісі жасыл түсті? Оның бәрін видеоның соңында айтатын боламын. Олай болса, бастаймыз. Күздің суық күні Вулпит ауылының шетінде қасқыр ұстау үшін қазылған терең шұңқырдан жылаған 2 баланың дыбысы шығады. Ауыл адамдары жақындап қарағанда шошып кетеді. Ордың түбінде 2 бала отырды, ұл мен қыз. Олардың терісі жапырақтай жап-жасыл еді. Балаларды сыртқа шығарғанда олар күннің жарығынан көздерін аша алмай қатты қорықты. Оларды ауылдағы бай ақсүйектің үйіне алып келді. Ең сорақысы, олар өлім аузында тұрса да, адамдар ұсынған ешбір тағамды жемеді. Нанды да, етті де сияқты көріп, тіпті маңына жоламады. Балалар аштықтан өлгелі жатқанда, үй иесі жаңа піскен жасыл бұршақтарды алып келді. Оны көрген балалардың көздері жанып кетті. Олар бұршақты шекедей аш көздікпен жұта бастайды. Ағза тек осы жасыл асқа ғана жауап беретін секілді. Осы жерде үлкен сұрақ туады. Неге тек жасыл бұршақ? Неге басқа тағам емес? Әлде олардың ағзасы өзгеше ме? Бұл сұрақтың жауабы ауыл адамдарын одан сайын тығырыққа тіреді. Уақыт өте келе, амалсыздан балалар кәдімгі тамақты жеуге мәжбүр болады. Және дәл осы сәтте олардың денесінде қорқынышты процесс басталды. Олар біздің тамақты жеген сайын терісіндегі жасыл түс баяу өшіп, кәдімгі адамның түсіне ене бастады. Олар біздің әлемнің адамына айналып бара жатқандай. Алайда біздің орта оларға тым ауыр соқты. Кішкентай ұл бала жаңа атмосфераның бактерияларына шыдай алмай қатты ауырып, қайтыс болды. Ол өзінің құпиясын өзімен бірге көрге алып кетті. Ал жалғыз қалған қыз бала, Агнес, аман қалды. Ол ағылшын тілін үйреніп шықты. Бүкіл Англия оның сөйлейтін күнін зарыға күткен еді. Себебі оның аузынан шығатын әрбір сөз осы жұмбақтың кілті болатын. Және ол тіл қатқанда айтқан сөздері жағдайды одан сайын шиеленістірді. Олардың бұл әлемге қалай тап болғаны өте таңғаларлық. Қыздың айтуынша, бәрі әкесінің малын бағып жүргенде басталған көрінеді. Жануарлардың соңынан еріп жүріп, олар кездейсоқ үлкен бір үңгірге кіріп кетеді. Зынданның тереңінен естілген ерекше қоңырау дауысы оларды сиқырлап алғандай. Еш ойланбастан сол жұмбақ дыбыстың соңынан жүре береді. Ұзақ жүргеннен кейін кенеттен біздің әлемнен бір-ақ шығады. Ғұмырында көрмеген күннің өткір сәулесі көздерін шағылыстырып, зәрелерін алады. Қатты қорыққан олар кейін қайтар жолды таппай осы жерде қалып қояды. Олардың туған өлкесінде күн көзі
атымен жоқ, тек мәңгілік ымырт қана үстемдік етеді. Бұл сипаттама біздің планетамыздың қойнауында тығылып жатқан мүлдем басқа өлшемді немесе беймәлім жерасты цивилизациясын меңзеп тұрғандай. Егер бұл болжам рас болса, онда адамзат тарихында тұңғыш рет жер астындағы мүлдем басқа расаның өкілдерімен бетпе-бет келдік деген сөз. Әрине, бұл жай ғана болжам. Бірақ бұл оқиғаның артында мистика емес, одан да сұмдық тарихи қасірет жатыр. 12 ғасырда Англияда босқындарды жаппай қыру соғысы жүрген болатын. Болжам бойынша бұл балалардың ата-анасын көз алдында өлтірген. Балалар зорлық-зомбылықтан қашып, айлар бойы қараңғы ормандар мен мыс өндіретін қараусыз қалған шахталарда тығылып күнелткен. Бір теория бойынша ғалымдар олардың жасыл түсін хлороз ауруымен байланыстырады. Ұзақ уақыт күн сәулесін көрмеу, аштық және тек шикі шөп пен бұршақ жеу ағзаны осындай жасыл түске бояйды екен. Ал олардың түсініксіз тілі кәдімгі босқындардың тілі еді. Тағы бір теория бойынша ұл мен қыз қандай да бір жолмен уланған. Теориялық тұрғыдан алғанда бұл тері түсінің өзгеруіне және осыған ұқсас галлюцинацияларға әкелуі әбден мүмкін еді. Ағылшын тарихшылары ең ықтимал деп санайтын тағы бір болжам бойынша олар 1173 жылы Форнхем шайқасынан кейін Форнхем Сент-Мартин ауылынан қашып кеткен фламанд иммигранттарының балалары болған. Бұл ауыл Бери Сент-Эдмундс қаласынан бірнеше шақырым жерде орналасқан. Сондықтан қоңыраудың қатты сыңғыры сол жерден естілген. Жетім және аш балалар қоңырау дыбысына қарай жүріп, Вулпитке жеткен болуы ғажап емес. Қорытынды. Балалардың шығу тегі қандай болса да, бірнеше әңгімелерде айтылғандай, қыз ақырында ағылшын қоғамына сіңісіп кетті. Ол шоқындырылды, кейінірек ағылшын азаматына тұрмысқа шықты. Тарихи деректерде оның Агнес Барре есімін алғаны туралы айтылады, бірақ мұны растайтын ешқандай дәлел жоқ. Көпшілік бұл әйелдің ұрпақтарын егер бар болса, табуға тырысып, оның шынымен де жасыл балалардың бірі болғанын анықтауға тырысты. Дегенмен ешкім әзірге бұған қол жеткізе алмады. Вулпиттің жасыл балалары көптеген жылдар бойы жұмбақ болып қала беретін сияқты. Видео ұнаса лайк басып, пікір жазып, біздің арнаға жазылуды ұмытпаңыз. Қызықты видеоларда кездескенше.